Бүгін баршаңызға тоқыма сұрарнысына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айгүл Нұрпейіс қызы. Мен бүгін сіздерге слетик тоқудың жаңа үлгісін көрсетемін. Бұл слетик 36-37 размерге тоқылды. Слетиктің тоқылуы өте оңай, узорсыз, біркелкі өңілмектер. Слетик осы қонышынан бастап тоқылып, өзімізге қажетінше биіктікті тоқып, одан кейін табанын тоқимыз. Слетик жартылай тоқылып тұрады. Осылай. Бас жағының жартысына дейін тоқылып тұрады. Одан кейін четінен ілмектер іліп алып, алдын айқастырып, екі стап осылай. Ары қарай бас жағын тоқып, және соңында четтерінен қысқартып, осылай жабамыз. Керек құралдар біз менде осы айналма біз, немесе ұзын бізде бола береді. Және нәски тоқитын үш біз, бұлардың диаметрі 2,5 сантиметр. Қайшы және жіп. Жіп менде Кавказдың екі түрлі екі қабатты жібі. Енді бізімізге 48 ілмек іліп алып, оны осындай жолдардан 12 жол немесе 24 қатар тоқимыз. Немене сар жіппен 4 жол, одан жасыл жіппен 3 жол, жасыл жіптен кейін сар жіппен 5 жол тоқыдым. Енді сіздерде өздеріңізге қажет биіктікті тоқисыздар. Бұл слетиктің тура осы жері, келетін жері, қонышы. Енді осы 48 ілмектің 10 ілмегінен табан тоқимыз. Мен табанды жасыл жіппен тоқыдым. Сондықтан мен қазір осы жерден 19 ілмекті тоқып аламын. Енді сар жіптің қажеті жоқ, бізге осы жерден үзе береміз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 18, 19. 19 ілмек. Енді 9 ілмекті тоқып аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ілмекті тоқып аламызды, 13 ілмекті жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті теріс тоқимыз. Бұл тоқыманың оң жағы. Енді бұл жағында 18 ілмек қалды. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ілмектіне 1 ілмегі қысқарып кетті. Енді бұл тоқыманың шағы, шағынан 9 ілмек тоқып аламыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ілмекті тоқып аламыз да, 13 ілмекті жандағы ілмекпен қосып, 2 ілмектен 1 ілмекті оң тоқимыз. Бұл тоқманың шағы. Енді өстіп, осы четтегі, екі четтегі ілмектерін барлығы жабылғанға дейін тоқимыз. Дарғары өз бетімізше тоқимыз. Мен осай тоқып алдым, менде соңында 10 ілмек қалды. Енді осы четтерінен ілмектеріміз, ол бізге ыңғайлы болу үшін, бұл ілмектерді осылай тоқып, ары қарай ілмектеріміз. Мен 32 ілмектердім, менде қазіне 10 ілмек бар табанында. 10 ілмек, енді осы жерден 3 ілмектер аламын. 10, 11, толық 1 ілмектерін аламыз. 11, 12, 13. Осылай 3 ілмектер балдым, менде қазір табанда 13 ілмек бар. Енді алдыңғы жағынан ілмектеріміз, екінші бізімізді алып, толық 1 ілмектерден 1, 2, 3, 4, 5 ілмек. 5 ілмек. Біз енді тура осы сар жіпке дейін, осы жерден 16 ілмектеріміз керек. 5. Енді осылай айқастырып, айқастырғанда қараймыз. Олы осылай екі жаққа қарып түсу керек. Егер біз бұлай айқастыратын болсақ, онда бұл слетик екеу бір жаққа қарап қалады. Екі стары бір жаққа қарап қалады айқасқан. Сондықтан енді осылай айқастырамыз. Сұртына қаратып. Бұл да сұртына қарап тұр, бұл да сұртына қарап тұрады.
5 ілмек бар. Енді тура осы саржіптен, саржіпке дейін осылай ұстап. 5. Енді міне. Бұл бір жағынан толық бір ілмектен, және екінші жағынан да толық бір ілмектен алып, осылай бір ілмек аламыз. 6. 7. 8. 9. 10. 10. Енді жасыл ілмектерін ала береміз. 10. 11. 12. 13. 13. 14. 15. Және 16. Не осылай алдынан 2 стап, алдын 2 стап, осылай 16 ілмектер балдық. Менде барлығы 32 ілмек болу керек. Жаңа бізіне осы жерден бастаған кезде 10 ілмектен кейін 3 ілмектер болғамыз. Енді мен осы жерден де 3 ілмектер боламыз. 1. 2. Және 3 ілмек. 3 ілмектер балдық. Енді бізге ары қарай да осындай болып түсу үшін, жолдар болып тоқылу үшін, енді бір жол теріс, бір жол оң тоқимыз. Жаңа біз оң тоқымыз, енді теріс тоқимыз. Ілмектердің барлығын осылай теріс тоқимыз. Осы айналдыра тоққан кезде осында жолдар түсу үшін бір жолын бір жол теріс тоқып кезектестіріп отырамыз. Енді жаңа оң тоққымыз, енді теріс тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, және 16 ілмек. Осылай тоқыдық. Енді бұл жағын оң тоқимыз. Жаңа бізіне 3 ілмекті оң тоққамыз, енді бір келкі тоқу үшін осы 3 ілмекті де осылай оң тоқи береміз. 1, 2, 3, енді ілмектердің барлығын оң тоқимыз. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Енді біз бас жағына ілмектерді аз алған себебіміз аяқтың бас жағы жіңішке келеді. Сондықтан ілмек санын азырақ алдық. Енді ары қарай өстіп бір жол оң, бір жол, бір жол теріс тоқып, осындай жолдардан 3 жол немесе 6 қатар осы жасыл жіппен тоқимыз. Мен осылай 3 жол немесе 6 қатар тоқып алдым. Енді ары қарай сары жіппен тоқимыз. Сары жіпті қосып осы жерден тура осылай тоқи береміз. Бір жол оң, бір жол теріс. Енді өстіп ары қарай өз бетімізше осындай жолдардан 7 жол тоқимыз. Сонда міне осы жасыл жіппен тоқылған 3 жолды қосқанда 10 жол тоқимыз. Немесе 20 қатар ары қарай өз бетімізше тоқимыз. Мен осылай тоқып алдым. Сары жіппен 7 жол
Және жасыл жіппен қосқанда 10 жол немесе 20 қатар тоқыдым. Жаңа біз тоқыманы осы табан жағынан бастағанбыз, енді табан жағынан бастап қысқартамыз. Бір ілмекті тоқымамыздағы екі ілмектен бір ілмек тоқып, және екі ілмектен бір ілмек тоқимыз. Осы екі рет қысқартамыз. Енді соңғы 5 ілмекке дейін тоқи береміз де, тағы да тура осылай 4 ілмекті қысқартамыз. Соңында 5 ілмек қалды. 2 ілмектен 1 ілмек, 2 ілмектен 1 ілмек, және соңғы ілмекті тоқып аламыз. Енді бұл тоқманың алдыңғы жағы енді тура осылай қысқартамыз. 2 ілмектен 1 рет, және 2 рет. Енді тағы да соңғы 5 ілмекке дейін тоқимыздағы тағы да қысқартамыз. 5 ілмек қалды соңында. 2 ілмектен 1 ілмек, 1 рет, және 2 ілмектен 1 рет, 2 рет. Соңғы ілмекті тоқи береміз. Жаңа оң тоқыдық, енді теріс тоқимыз. Енді бір жол қысқартпай тоқып аламыз. Осылай теріс тоққанда қысқартпаймыз. Сол ілмектердің барлығын тоқи береміз. Жіп тоқыманың алдында сол теріс тоқимыз. Теріс тоққанда қысқартпаймыз, тек қана оң тоққанда қысқартамыз. Енді оң тоқимыз. Бірінші ілмекті тоқып аламыз да, енді екі ілмектен бір ілмекті тоқимыз. Екі ілмектен бір ілмекті тоқып, соңғы үш ілмекке дейін тоқимыз да, тағы да екі ілмектен бір ілмекті тоқимыз. Соңында үш ілмек қалды, екі ілмектен бір ілмекті тоқып, соңғы бір ілмекті тоқып аламыз. Талдың жағынан да тура осылай тоқимыз. Бір ілмекті тоқимыз, екі ілмектен бір ілмекті тоқимыз, және соңғы үш ілмекке дейін тоқып аламыз. Үш ілмек қалды, екі ілмектен бір ілмек, және бір ілмекті тоқи береміз. Енді теріс тоқимыз, теріс тоққанда қысқартпаймыз. Ілмектердің барлығын сай тоқи береміз. Демек, оң тоқимыз, оң тоққанда тағы қысқартамыз. Бірінші ілмекті тоқып аламыз да, енді тағы да екіден қысқартамыз. Сонда біз бір жол екі ілмектен төрт ілмек, ал бір жол екі ілмек қана қысқартып отырамыз. Екі ілмек, бұл жерде ілмектердің барлығы қысқарады, өйткені бізде ілмектер аз қалды. Осылай қысқарттық, бір ілмекті тоқи береміз. Бізде сонда барлығы 2, 4, 6, 8, 10 ілмек қалды. 2 четтегі 2 ілмекті қоспағанда 8 ілмек. Сондықтан 8 ілмектің барлығы қысқарады. Екі ілмектен бір ілмек. Тағы да екі ілмектен бір ілмек. Екі ілмектен бір ілмек. Және ілмектен бір ілмек, соңғы ілмекті тоқи береміз. Енді осы қалған ілмектердің барлығын осы бір тоқып аламыз. Бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6 ілмек қалды. Осы 6 ілмекті осылай теріс бір тоқып аламыз.
1 2 3 4 5 6 ілмек. Енді барлығын мектерді екіден қысқартамыз. Бірінші мекті тоқып алмаймыз, бірден екі мектен бір мек. Екі мектен бір мек, және соңғы екі мектен бір мек. Үш мек қалды. Бұл жағында тура осылай қысқартамыз. Екі мектен бір мек. Екі мектен бір мек, және екі мектен бір мек, үш мектен қалды. Енді осы үш мекті қысқартамыз. Бірінші мекті тоқмай іліп аламыз да, осы соңғы екі мектен бір мек тоқып, бұл мекті тоқылған мектің үстінен асырамыз. Осылай тоқып алдық. Енді екінші шетінен де тура солай қысқартамыз. Екінші жағында бір мек, одан кейін екі мектен бір мек тоқып, ол мекті осы мектің үстінен асырып, және бұл мекті де осы мектің үстінен асырамыз. Енді жібімізді осы жерден үзіп, жібімізді өткіземіз дағы, әрі қарай күршекпізбен бұл жіпті осы өткізіп, әрбір мектерден ішіне қарай жасырамыз. Следигіміз осылай тоқылды. Өздеріңіз көргендей тоқылуы өте оңай, әрі жылдам. Енді бұл видеода түсінбеген жерлеріңіз болса сұраңыздар. Лайк басқанға тіркеліп отырыңыздар. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.